Бүгін Қарағанды облысының мамандандырылған ауданаралық қылмыстық сотында экс-премьер Серік Ахметов пен сыбайлас жемқорлық жасады деп айыпталып отырған басқа да жоғары шенді шенеуніктерге қатысты қылмыстық іс бойынша алдын алу тыңдау басталды. Айта кетсек, аталған қылмыстық іс бойынша 21 адам айыпталып отыр. Осы азаматтарға қатысты қылмыстық қызмет бабын асыра пайдалануға, бюджет қаражатын ұрлауға және кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласуға байланысты айыптау бойынша қозғалған. Сондай-ақ Серік Ахметов аса ірі көлемде пара алғандығы үшін де айыпталып отыр.